Сәлеметсіздер ме? Мен сіздерге бүгін жаңағы кардиганның гүлін, пышный столбиктен құралатын гүлін тоқуды көрсетейін. Мен мынандай 2 жіп алдым. Мынау біздің лепестоктар болады гүлдің. И контрастный түсте, жасыл түсті алдым. Бұл сердцевинасы болады, жаңағы ортасы болады. Крючок менде номер 6. Енді бастайық. Мына кончикті ұстап тұрып, саусағымыздан айландырып, скользящая петля деп аталады, соны жасаймыз. Мына саусақпен ұстап тұрамыз. Крючокты бірінші мына петлядан өткізіп, екінші рабочий ниткамыз шығарып аламыз да, саусақпен ұстап тұрамыз. Тағы бір рет көрсетіп жіберейін. Жайырақ. Ұстап тұрамыз саусағымызбен. Айналдырамыз да. Мына рабочий нит, мына бірінші петляның артқы жағында тұру керек. Содан кейін бірінші петляның астынан өткіземіз де, екінші рабочий нитканы шығарамыз. Шығарып, мына жерде ұстап тұрамыз. Ұстап тұрамыз да, міне, көрдіңіз бе? Тартпаймыз іштеңкені. Ұстап тұрамыз. Бір петля шығарамыз да, мынаны тартамыз. Сол кезде бізде мынандай скользящая петля болады. Мына хвостигін тартқан кезде скользящая петля жиналады. Енді бізге мынандай воздушный петля алып аламыз. Бұл біздің бір столбик с одним накидымның соның несіне размерімен келеді. Енді накид жасаймыз. Енді мына кольцомызға, өзіміздің шеңберімізге крючокты кіргіземіз. Жіпті шығарамыз да, тартамыз. Мына 3 столбиктің несімен бірдей болу керек. Содан бір петлямызды шығарамыз да, қалған 2 петля крючокта қалады. Екінші столбик. Біз қазір столбик из пышных столбиков жасаймыз. Өстіп бізге 9 рет қайталау керек. То есть бізде мына крючокта 9 петля болу керек. Қазір 4-еу. Бесеу. Алтау. Жетеу. 8. Накид. Кольцоның ортасынан рабочий жіпті аламыз да, тартамыз. Мына 9 столбиктардың жаңағы ұзындығы бірдей болу керек. Біркелкі болу керек. Енді бізде қараңыз, мына крючокта бізде 9 петля бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9-10 болса болады. Мен 9 жасаймын. Енді осы 9 петлядан біз көрдіңіз, крючокпен жіпті іліп аламыз да, осы 9-дан сразу шығарамыз. Үстіндегі мен фиксируем, бір петля жасаймыз. Енді қайтадан 1, 2, 3 қайттан төмен түсеміз. Мына жерде фиксируем. Фиксировать еткен кезде біз соединительный петля жасаймыз. Енді осыны біз 5 рет қайталаймыз. 5 рет немесе 4 рет. Менің кардиганымда 5 лепесток, сол 5 рет қайталайық. Қайтадан көрсетіп жіберейін. Жақынырақ көрсетейін. Біз бірінші лепестокты тоқыдық. Енді бізге екінші лепесток. 3 петля для подъема, көтерілу үшін. Накид. Кольцоға, біздің шеңберімізге тартамыз. 3 подъем жасаған петляның размерімен бірдей болу керек. Накидтан шығарамыз. До конца тоқымаймыз. Тағы да накид. В кольцо. Шығарамыз. Екеуінің размері бірдей болу керек. Көрдіңіз бе? Біркелкі болу керек.
біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтыншы, жеті, сегіз, ең соңғысы тоғыз. Тоғыз болды. Тоғыз петлядан шығарып аламыз соңғысын. Біріктіреміз. Фиксируем. Қайтадан 1, 2, 3, төмен қарай қайттан кольцоға түсеміз. Осылай етіп біз тағы да 3 лепесток жасаймыз. Аны былай шығарып қоямыз, сол кезде бізде мынандай пышный лепестоктар шығады. Мен соңғы 5-ші лепесток жасап жатырмын. 2 столбик жасап қойдым. Қазір бітіре салайын осыны сіздермен бірге. Үшеу, накид, кольцоға кіргіземіз. Жібімізді шығарамыз, тартамыз. Бәрі бір размерде болу керек. Провязываем. До конца емес. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу санап отырамыз шатаспас үшін. Алтау, жетеу, сегіз, соңғысы тоғыз. Крючокта 9 петля. Шығарамыз бәрін бірге. Фиксируем. Біреу, екеу, үшеу. Қайтадан біздің кольцоға келеміз. Бұл біздің соңғы лепесток. Мына жерде соединительный петля жасаймыз да, жібімізді тартамыз да, мына жерден кесеміз. Кішкене ұзынырақ қалдырсаңыз болады, себебі біз жаңа кардиганға тіккенге кончиктары керек болады. Енді крючокпен изнаночныйға ауыстырамыз жіптерді. Кончигімізді тартамыз. Мынау кончигімізді. Мына кончигімізді тартамыз. Ең бастапқы жаңа скользящая петляны тартқан кезде көрдіңіз бе, біздің ортасы жабылады. Енді мына жерден артқы жақтан байлаймыз. 1-2 узел жасап жіберіңіздер. Сөтіліп кетпейтіндей. Енді бізге сердцевинасын жасау керек. Сердцевинасына мен контрастный түстен жасыл түсті алдым. Міне, біздің гүл дайын. Тура сөйтіп біз қазір лепестоктың жаңа гүлдің ортасын жасаймыз. Ол үшін бізге 4 воздушный петля алып алып. Цепочка из воздушных петель алып алуымыз керек біз 4-еу. Мынау біреу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Накид жасаймыз да ең бірінші петляға, воздушный цепочканың ең бірінші петлясына кіргіземіз. Біреу. Тура солай 9 рет сол бірінші петляға жасап аламыз. Бізге мына лепестоктың бір несі керек, бір штугы керек. Төртеу. Бесеу. Алтау. Жетеу. Сегіз. Тоғыз. Тоғызын біріктіреміз. Мына жерде кішкене абайлап істеңіздер. Петляңыз шығып кетпесін. Фиксируем. Біреу, екеу, үшеу. Қайтадан бірінші петляға ораламыз да. Фиксируем. Тартамыз. Кішкене ұзынырақ тартыңыздар, себебі бізге
Бұны екеуін біріктіруге керек болады. Енді мына кончиктарын бірге байлаймыз. Оң қылып жасап алдық. Енді осы мына кончикпен жіптер қалды ғой, соны арасымен инемен тігіп шығамыз. Енді қараңыз, мына кончикті ең ұзынын енді трикотажный болады. Ине мынау құлағы тесігі үлкендеу, ұшы жоқ, үшкір емес таңдай, кәдімгі ине сияқты. Трикотажная игла, бұл әр спицада егер алатын болсаңыз, соның ішінде комплектіде жүреді. Өстіп кіргізіп аламыз. Мына жіпті орап былай мына ішіне тық қойсаңыздар болады. Осының ішінде тұрады, ол шықпайды. Енді гүлімізді алып, ортасына қоямыз. Енді мына сердцевинасынан алып, мына жерге кіргіземіз де, просто кәдімгідей көктеп тіккендей тігіп шығамыз. Мына кромочный жаңа біз петли подъемы деп алдық қой, 3 цепочка, солардың петлялармен айналдырып тігіп шығамыз. Өз көрініп тұрады петлялар, ешқандай қиындығы жоқ. Главное, біздің гүл жаңағы бос болмау керек та, сердцевинасы бәрібір деп тұру керек. Произвольныймен, на произвольной форме бәрін тігіп шығамыз, айналдырып. Пышный столбигіміз біздің плоский болып қалмау керек, пышный болып тұру керек. Қатты тартып нетпей, өстіп айналдырып тігіп шығамыз. Бәрі тігілген. Енді мына жерден алып, жай просто өздерін өзін байлап, кончикті қалдырсаңыз болады. Мысалы, кардиганға былай іліп қойғанға. Не болмаса, басқа жіппен кардиганыңыз ақ болса, мысалы, ақ жіппен көктеп, жаңағы айналдырып, мына петлялардан алып тіксеңіз болады. Мен кардиган ақ түс болғаннан кейін, мен ақ түспен тігемін. Міне біздің гүліміз дайын. Осындай гүл из пышных столбиков. Негізі тағы да пышный қылып істеуге болады. Бұдан да үлкен қылып, енді ол уже сіздің күртеуіңізге байланысты, содан кейін жібіңіздің қалыңдығы, жұқалығына байланысты болады. Мынау средний пышный столбик, бұдан да үлкендерін істеуге болады, айтып отырғандай. Егер жібіңіз қалың болса, онда столбигіңіз жаңағы пышный болады да, гүліңіз де кәдімгідей объемный дәу болады. Түсінікті деп ойлаймын. Егер түсінікті болмаса, комментарийға жазып кетіңіздер. Сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар.